Қайырлы күн достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте дәмді салаттардың бірі мясо по-тайски салатын дайындаймыз. Жасалу жолы оңай. Керекті азық-түліктің грамын мен описанияға қалдырып кетемін. Ең бірінші бізге кинза қажет, бір қияр, светофор бұрышы. Менде 2 түсті светофор бұрыштың жартысынан алдым. Сарымсақ, пияз, ет, менде қайнатылған соевый соус, тұз, бұрыш және баклажан. Баклажанға бір ас қасық крахмал қосып, осылай араластырып дайындап қойдым. Ең бірінші біз баклажанымызды қызартып қуырып аламыз. Бөлек қуырып аламыз. Қызарып қуырылып дайын болғаннан кейін тарелкаға салып шетке қойып қоясыздар. Енді табамызды қыздырып, кішкене күнбағыс майын құйып, пиязымызды қуырып аламыз. Менде майда пияздан 5 дана 4 бөлікке бөліп алдым. Әрі әдемі көрінеді. Енді етімізді салдым. Кішкене соевый соусты тамызамын, кішкене тұз қосамын. Ұзақ қуырмаймыз. Әр салған салмамыздан тек 1 минуттан қуырып аламыз. Енді қызыл жаңағы сары бұрышымызды салып, қиярымызды салып, тағы да 1 минут қуырып аламыз. Бұл жерде менде кадрға түспей қалған екен. Осыдан кейін кинзаны саламыз турап, одан кейін сарымсақты салып, тағы да 1 минут қуырып аламыз. Тұз, бұрыш қосамыз. Кішкене. Енді жаңағы баклажанымызды салып, тағы да соевый соусты тамызып, тағы да тұзымызды қосамыз. Кішкене тағы да қуырып жібердік. Міне дайын болды. Осылай ыстық күйінде де ұсынсаңыздар болады. Өте дәмді салат. Жасап көріңіздер. Менің каналым ұнаса, видеом ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып кетіңіздер. Әлі алда тегін мастер-класстары болады. Жақсы рецепттермен сіздермен бөлісіп отырамын.